түн ортасында Қазығұрт мөлтек ауданы Карл Маркс бөлімшесінің тұрғыны оңтүстік Қазақстан облысы Ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының 102 сым тетігіне қоңырау соғып, қару атысының дауысын естігенін хабарлаған. Оқиға орнына 750-760 автоэкипаж қызметкерлері жедел аттанады. Экипаж қызметкерлері оқиға басынан күдікті ретінде бір азаматты қолға түсірді. Абай аудандық полиция бөлімінің тергеу тобы оқиға басынан 2 пышақ, 1 тапаншаны тәркілеп алды. Сондай-ақ Range Rover автокөлігін тінтіп шықты. Көліктің салонынан ешқандай құжаттар табылмады. Қазіргі таңда оқиғаның мән-жайы анықталу үстінде. Барма документ жоқ байсы? Бар. Кан. Қауіпсіз қалатты шара барысында ынтымақ бекетінің инспекторлары мас жүргізушіні қолға түсіреді. Көліктің салонында бірнеше жолаушы болғандықтан көмекке экипаж қызметкерлер шақыртылды. Ақтау, елуде, көтерде, бұл. Әлгі жігіттер полиция қызметкерлерінен қашып кетуге әрекеттенеді, бірақ ойлары жүзеге аспай қалады. Жүргізуші де жолаушылар да қолға түсті. Соңында не керек, жүргізушіге қатысты мас халде көлікке отырғаны үшін хаттама толтырылды. Ақшы судан ұрттаған жолаушы азаматтар уақытша уытсыздандыру орталығына тапсырылды. Қала аумағында жүргізілген рейд барысында Mitsubishi Pajero автокөлігі тоқтатылды. Бұл көлікті басқарған жүргізуші инспекторларға тиісті құжаттарды көрсете алмады. Сондықтан да көлікті сақшылар ақылы тұраққа жауып, жүргізушіге қатысты хаттама толтырып берді.